Қыстың қамын жаздойла демекші. Жамбыл облысында қысқа дайындық жұмыстары басталып кетті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы бойынша облыста 5 жылда 218 көпқабатты үй жөндеуден өткен. Бұл шараларға мемлекеттік қазынадан 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Биыл 23 үйді қалыпқа келтіру жұмыстары қолға алынған. Бағдарламаға сәйкес жөндеуге жұмсалған 387 миллион теңгені тұрғындар 15 жыл ішінде біртіндеп қайтарады. Мәселен, бір бөлмелі пәтер иесі ай сайын 2000 теңгеге жуық төлейді. Жалпы өңірде 369 көпқабатты үйді жөндеу қажет. Олардың 300-і облыс орталығында орналасқан. Бүгінгі күнге пәтер иелерінен қайтарым қаражат 68%-ді құрайды. 1 сентябрьдегі жағдай бойынша әлі де болса төмен өде ойлаймыз, бірақ ол бойынша да түсіндірме жұмыстары пәтер иелері арасында жүргізіліп жатыр.